Республика Кынығарсаңында Софи Өтебаев атындағы Атырау мұнай және газ университетінде озық технологияға негізделген өнеркәсіптік зертхана ашылды. Энергетика саласының қыр-сырын терең меңгеретін оқу кабинеттері Теңіз Шевройл компаниясының демеушілігімен жабдықталды. Кешенде студенттер өз идеяларын іске асырып, эксперименттер жүргізеді. Ғылым мен индустрияны ұштастырған заманауи зертхана өндіріске негізделген инновациялық бастамалардың жүзеге асуына мүмкіндік береді. Бас-аяғы 3 кабинет жабдықталды. Құрылғылармен 25 пәннің арнаулы бағдарламасы оқытылады. Орталық бәсекеге қабілетті мұнайшыларды дайындайды. Осы құрылғылар келгелі өте жақсы болды, қолайлы. Біздер қазір 4-ші курс студенті болғандықтан біздер осы құрылғылармен емін-еркін жұмыс жасай аламыз. Бітіргеннен кейін өндірісте жұмысымызды осымен атқара аламыз. Өнергәсіптік энергетика зертханасында 394 жұмыс атқарылады. Студенттер 380 вольтты электр кернеуімен түрлі сынақ өткізеді. Кешен мұнайгаз индустриясының тұрақты дамуына ықпал ететін жаңа технологиялармен біте қайнасып жатыр. Студенты Атырауский институт нефтегаза работают на таких крупных проектах, как Теңіз Шевройл, Карачагана, Кашаган. Университет түлектері еліміздегі айтулы кәсіпорындарға жұмысқа қабылданып жатыр. Биыл 10 студент Теңіз кенішінен іс тәжірибеден өтті. Студенттер мұнда теорияны оқып қана қоймай, өндірісте қолданылатын жабдықтарда тәжірибелік дағдыларды игере алады. Осылайша жергілікті кадрлардың әлеуетін арттырамыз. Теңіз Шевройл өңірге қажет әлеуметтік жобаларға жыл басынан бері 2,5 миллион ақш долларын құйған. Игі бастамалар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.